көптен бері рилс салмай кеттім, неге өйткені халық ой менің қолымнан не келеді дейді, немесе менің байланысым бар, мен связім күшті деп ойлайды. Бірақ білесіз бе, сен связі бар күшті қызметте отырған адам болсаң да, бай болсаң да, ақшаң көп кәсіпкер болсаң да, танымал әнші болсаң да, атақ дәрежең болса да, немесе керісінше ештеңе жоқ, кедей адам болсаң да, бәріңе бірдей ортақ жүйе келе жатыр, келіп те қалды. Pfizer деген компания бар ғой, мынандай екпе салатын, екпені дайындайтын. Соның бұрынғы Британия бөлімінің вице-президенті болған бір азамат, атын ұмытып отырмын. Екпе туралы айтады, цифрлық ақша туралы айтып жүр. Бірінші айтады, цифрлық ID келеді дейді. Бірінші цифрлық құжат, электронды құжат, сенің удостоверениең қағаз емес, енді цифрлық паспорт, цифрлық құжатқа. Соны береді дейді, ұсынады дейді. Осыны қабылдама дейді, қабылдансаң біттің дейді. Ары қарай цифрлық ақша кетеді дейді. Жаңа ресейде қазір Макс приложение деген пайда болып жатыр да, ішінде цифрлық құжат дегендерді бәрін енгізіп жатыр, ақша дегендерді біртіндеп осымен төлейсің деген нәрсені. Енді айтады, осыдан цифрлық құжатқа келіспе дейді. Келіссең, сен ешкім болмай қаласың дейді. Ол кезінде ақша жететін вице-президент деген өз филиалдарына бөлінеді. Вице-президент болып отырған адам неге кетті қызметінен, неге бұлай күресіп жүр? Өйткені ол ақша да, связь да көмектеспейтін түсінді. Ол өзінің қара басын құтқару үшін осындай қызметінен бас тартып кетіп жатыр, халыққа ақпарат беріп жатыр. Неге? Өйткені өз сияқты адамдар көбейсе, оның да пайдасына шешіледі, ол да аман қалады. Міне, логика осы. Соқтан да баймын, атақтымын демей, мұндай нәрсеге көңіл бөлуің керек. Қазірден бастап мәжіліске хат жазуың керек. Мен цифрлық ақшаға қарсымын. Әр адам жазу керек. Ол кәдімгі почтамен жібересің, жаңағы немесе юристерден сұрайсың қалай жібереді деп. Почтамен жібересің, мен қарсымын цифрлық ақшаға, мен цифрлық удостоверение қарсымын. Жаңағы сияқты адамдар не дейді? Егер де цифрлыққа рұқсат берсең, удостоверение қарсы шықпасаң, сен ақшаңды бақылай алмайсың. Пәленбай уақыттың ішінде пәленбай ақшаны, мысалы 100 миллион теңгең болса, 3 айдың ішінде, мысал ретінде деп жатырмын да, құртып тастамасаң, саған жинауға рұқсат бермейді. Ең соңы түбі не дейді? Жаңағы сияқты адамдардың айтуы бойынша, түбі сен бүкіл мүлкінен айырыласың. Өйткені сен цифрсың дейді. Өйткені сен құжатың міне жоқ, цифрға айналасың, сенің үйіңнің құжаты жоқ, сен ешкім емессің, сен бүкіл мүлкің алынады. Сенен негізгі мақсат сол, яғни мүліксіз адамға айналасың да, жаңағыдай биоробот сияқты бір цифрлық концлагерь сияқты жерде отыратын адамға сол жаққа жіберілесің дейді, жаңағы сияқты адамдардың айтуынша. Олар конспирологтар деп күлесіздер, бірақ сол конспирологтардың айтқан бүкіл нәрсесі кезінде екпе қарсы деді, екпе болмайды деді, зиян деді. Күлдіңіздер солардың бәрі, бірақ шындыққа айналып, даже президент Трамптың өзі қазір екпенің өзінде көптеген зиян нәрселер бар екен деп мойындап жатыр. Ендеше